Облыстық полиция департаментының бастығы Харман Баймурзиннің жеке қабылдауына бурабайлық 15 тұрғын жазылыпты. Қабылдау аудан әкімі Әсет Мұздыбаев пен аудан прокуроры Асқар Байжанов та қатысты. Өңір тұрғындары туристік аймақты бейне бақылаумен қамту, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету мәселелерін ортаға салды. Бірқатар тұрғын мал ұрлығы, азаматтық алу мәселелері бойынша жүгінді. Тұтынушыларға бірінші шайлы жағдай жасау керек болса, екінші қауіпсіздік керек. Біз өзіміз қолдан келгенше бейне бақылау күзет қоямыз, бірақ ауыл ішіне тағы камералар қою керек. Себебі курорттық маусым басталғанда келушілердің арасында түрлі адамдар болады. Ірілі ұсақты қылмыстың бетін ашу үшін камера жазбасы керек. Өткен жазда пайда болған атты полицейлердің пайдасы көп болды. Олардың бары сенім ұялатты. Және адамдардың тәртіптірек болуына себеп болды. Бастысы қауіпсіздікке бағытталған дүниелер жалғасын таба берсе екен деймін. Орманды таулы алқапта атты полиция өз тиімділігін танытып отыр. 30-ға жуық қамбар ата түлігі табиғатты қорғау мен туристік нысандарды күзетуге қолданылады. Кавалериялық взвод полицейлерге жылдам әрекет етуге мүмкіндік береді. Полиция генерал-майоры Арманбек Баймурзин атты полицейлерге алғыс білдіріп, жан-жақты қолдау танытатынын жеткізді. Былтырғы жылдың соңы мен осы жылдың басынан бері біраз әріптестеріміз өздерінің басын бәйгеге тігіп, адамдардың өмірін құтқаруда табандылық көрсетті. Бұл полицияның халықтық әрі халық үшін екенін дәлелдей түсті. Мұндай әріптестеріміздің көбеюі полиция туралы қоғамда жағымды позицияның қалыптасуына әсер етеді. Кез келген адам мұндай тәуекелге бара бермейді. Батыл қызметкерлерді үнемі ескеретін боламыз. Жетекшілік қызметтерге тағайындауда да мұндай қадамдар есте болады. Сонымен қатар Бурабай аудандық полиция басқармасы 2020 жыл жұмысын қорытындылап, ағымдағы жылдың жоспарын бекітті. Облыстың бас полицейі ауданда мас күйінде жасалатын қылмыстар мен жол апатының алдын алуға бағытталған шараларды күшейтуді, ауыр қылмыс деректері бойынша жылдам әрекет етуді тапсырды. Жиын соңында қызметін адал атқарған полицейлер марапатталды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалдары бойынша Көкше ақпаратқа дайындаған Айсәуле Сезбек, Ауғанбек Манарбекұлы, Жахангер Мухамбетов.